Армысыз көрермен, эфирде Ақмола апта, студияда Ермек Келберген. Осы аптада болған өзекті деген жаңалықтарды жеткіземіз, арнамыздан алыстамаңыздар. Республикалық пилоттық жоба аясында облыстың 5 ауданында әкімдер сайлауы өткен болатын. Осыдан тура бір жұма бұрын аудан тұрғындары таңдауларын жасап, сенім артқан үміткерлеріне өз дауыстарын берді. Жаңа әкімдерді таныстырған аймақ басшысы Марат Ахметжанов оларға алғашқы күннен ақ бірнеше міндет жүктеді. Ақкөл аудандық аумақтық сайлау комиссиясының 2023 жылғы 7 қарашадағы шешімімен Ақкөл ауданы әкімі болып Біржан Тасболат Абдрахманов тіркелді. Сайлау науқаны барысында Ақкөл ауданының әкімі лауазымына 2 адам үміткер болған. Аумақтық сайлау комиссиясының мәліметіне сай, сайлауға барлық дауыс берушілердің 73% қатысқан. Олардың 82,7% өз даусын Біржан Абдрахмановқа берді. Жаңа әкімді тұрғындармен таныстыру Ақкөл ауылында өтті. Уважаемые земляки, құрметті жерлестер, әрқайсыңызға маған сенім артқандарыңызға, қолдау білдіріп, сайлауда белсенділік танытқандарыңызға алғыс білдіремін. Өз кезегімде ауданымыздың дамып, гүлденуі үшін және әр тұрғынның өмірін жақсарту үшін күш жігерімді аямай еңбек етуге дайынмын. Марат Ахметжанов жаңа әкімді құттықтап, ауданның әлеуметтік экономикалық дамуы бойынша бірнеше тапсырмалар жүктеді. Атап айтсақ, жол мәселесін шешуге көп көңіл бөлу қажеттігін ескертті. Вам я даю. Сізге өзекті мәселені жүктеймін. Ақкөл ауданының әкімдігіне жол басқармасымен бірлесе отырып, басталған жұмыстарды уақытылы аяқтауды, жолдардың сапасына көңіл бөлуді тапсырамын. Жолдарды қыс мезгіліне дайындау жұмыстары аяқталуы тиіс. Қажетті техника қорымен жанар-жағармай жеткілікті мөлшерде болуы керек. Дәл осындай кездесу Шортанды ауданында да өтті. Бұл ауданда Сағындық Шабаров барлық дауыстың 92%-не ие болды. Ол 2022 жылдың тамызынан бері аудан әкімі болып келген. Ал саяси науқанда осы лауазымға лайық екені дәлелденді. Это для меня высокая честь. Бұл мен үшін үлкен абырой және зор жауапкершілік. Өз орнымда қалуым сіздердің сенімдеріңізді ақтауға берілген мүмкіндік деп білемін. Облыс әкімі сайлау арқылы тұрғындар өз таңдауларын жасап, сенімдерінен шығатын үміткерді таңдау мүмкіндігіне ие болатындарын атап өтті. Әкім халық үшін еңбек ететін басқарушы. Ол халық алдында берген сөзінде тұруы керек. Күні кеше өткен сайлау осының дәлелі. Әкім болу үлкен жауапкершілік. Бұл саяси науқан пилоттық жоба. Және келесі сайлауларда тұрғындар өздері таңдаған әкімге сенім артуға бола ма, жоқ па, осында ескеретін болады. Марат Ахметжанов қайта сайланған әкімге инвестиция тарту жағына көбірек көңіл бөлуді тапсырды. Одан бөлек инфрақұрылым және ауыл шаруашылығы саласы да назардан тыс қалмауы керек. Жалпы облыс әкімі жиналғандарға өткен сайлаудың елімізде болып жатқан демократиялық және әлеуметтік экономикалық реформалардың жалғасы екендігін айтты. Ал келесі жылы тағы 5 ауданның тұрғындары әкімдерін өздері таңдау мүмкіндігіне ие болады. Астрахан ауданының әкімі лауазымына 2 адам үміткер болған. Аумақтық сайлау комиссиясының ақпарына сай, барлық дауыс берушілердің 70% сайлауға қатысып, олардың 86,4% немесе 9000-ға жуық тұрғын өз дауысын Талғат Ерсейтовке берген. Жаңадан сайланған әкім өзіне сенім артқан халыққа алғыс айтты. Уважаемые земляки, құрметті жерлестер, маған қолдау білдіргендеріңізге алғыс айтамын. Астрахан ауданының әрі қарай дамуына, тұрғындарының әл-ауқатының жақсаруына бар күш жігерімді, білімімді және тәжірибемді салуға дайынмын. Талғат Ерсейітов Астрахан ауданының тумасы, қызмет жолын туған ауылынан бастаған, ал 2012-2017 жылдар аралығында аудан әкімі лауазымында болған. Облыс әкімі Марат Ахметжанов сайлау жеңімпазын жергілікті активпен таныстырды. Адам сезінетін нәтиже керек. Мемлекетіміз байып атыр дейміз. Осындай қосымша ауданға, облысқа қаражат беріліп атыр. Соның игілігін, пайдасын, қызығын халық көрмесе, оның бәрі бекер амал деп саналады. Халық әкімге баға беретін, дұрыс деп атыр мекен, дұрыс жолда мекен, бұның нәтижесі қалай екен деп. Сондықтан бүгін ол сайланған кезде өзінің жоспары болу керек. Тұрғындармен кездесу барысында облыс әкімі халық қалаулысына алғашқы тапсырмаларды жүктеді. Айталық Марат Ахметжанов әлеуметтік жобаларды қолға алу қажеттігін атап өтті. Инфрақұрылым саласы, жауапсыз мердігерлермен болатын мәселелер тақырыбы да кездесу барысында талқыға салынды.
осындай сапасыз жасалып жаткан жұмыстарды көрдім, өзім көзім жетті. Құрылыс материалдары өте сапасы төмен, мерзімі сақталмаған, біраз қаражат жұмсалған, бірақ та оның ешқандай пайдасын ешкім көріп жатқан жоқ. Жақсы ауданында да жаңа әкімді таныстыру рәсімі өтті. Бұл ауданда облыс бойынша жалғыз нәзік жанды үміткер Алмагүл Қадыралина жеңіске жетті. 2021 жылының қазанынан бері осы лауазымда болған азаматшаның сайлау нәтижесі бойынша өз орнына лайық екені дәлелденді. Списке избирателей было включено. Дауыс берушілер тізіміне 10946 адам тіркеліп, олардың 8525-і сайлауға қатысты. Қадыралина Алмагүл Аманжолқызы үшін 6644 тұрғын дауыс берген. Аудандық аумақта сайлау комиссиясының 2023 жылдың 8 қарашасындағы шешіміне сәйкес Алмагүл Қадыралина жақсы ауданының әкімі болып бекітілді. Облыс әкімі жаңа басшыға бірнеше әлеуметтік сұрақты дер кезінде шешуді тапсырды. Әсіресе жылу беру маусымына көңіл бөлу қажеттігін ескертті. Марат Ахметжановтың айтуынша жағдайды реттеуді осы жиын өткен мәдениет үйінен бастау қажет. Қыс мезгілі қарсаңында барлық аудан әкімдерінің алдында тұрған ең басты міндет жылу мен үздіксіз әрі тұрақты қамту. Барлық білім ошақтарына қазандықтарды шығару жөнінде тапсырма берілген. Мына ғимаратқа кіргенде байқадым, сыртында жазу да жоқ. Бұл мәдениет үйі ме, әлі басқа да нысан ба, белгісіз. Үйілген көмірде мен мұңдалап тұр. Бұл мәдениет ордасы ғой, аудан орталығы. Талапқа сай болу қажет, сондықтан осы ғимараттан бастаңыздар. Кездесу барысында көптеген қордаланған мәселе талқыланды. Атап айтсақ, аграрийлердің сұрақтары, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мен құрылыс саласындағы проблемалар қозғалды. Ал қайта сайланған әкім тұрғындарға алғыс білдіріп, ауданның дамуы үшін аянып қалмайтынын жеткізді. Есіл ауданының әкімі болуға екі үміткер ниет білдірген. Олардың бірі Серік Балжанов. 2019-2022 жылдар аралығында осы ауданның әкімі лауазымында болған. Мемлекеттік қызметтегі жалпы өтілі 8 жыл. Дауыс берушілердің шешімі мен сайлау қорытындысы бойынша Серік Мырзахметұлы тағы да әкім болып тағайындалды. Жаңа әкімді құттықтаған ауданның бұрынғы әкімі Еркебұлан Баяхметов мұндағы шешілмеген мәселенің көптігіне тоқталды. Құрметті жолдастар, мен Есіл ауданында 2 жыл әкім болдым. Сіздермен жұмыс істеу көңілімнен шықты. Сондықтан барлықтарыңызға айтар алғысым шексіз. Шешілмеген мәселе өте көп. Алдағы уақытта олар шешімін табады деген ойдамын. Дегенмен біз сіздермен көп жұмыс атқардық. 2 жылда жылу мен қамту жүйесін реттеп, су мәселесін шештік. Мұның барлығы сіздердің қолдауларыңыз, сіздердің жетістіктеріңіз. Жаңадан сайланған әкім де дауыс берген тұрғындарға алғыс білдірді. Құрметті жерлестер, барлықтарыңызға маған сенім артып, дауыс бергендеріңізге алғыс айтамын. Мен үшін бұл үлкен құрмет, зор жауапкершілік. Ауданымыздың дамуы үшін аянбай еңбек ететін боламын. Өз кезегінде Марат Ахметжанов халық қалаулысына ауданның әлеуметтік саласына көңіл бөлуді тапсырды. Алдымен тұрғындар өтінішіне назар аударды. Жаңа әкімге тұрғындардың өтініші туралы айтым келеді. Олар жерге қатысы мәселелер бойынша маған да жазған. Астанаға да талай барып, жер сұрақтары бойынша әкімшілікке жүгінген. Бұл сұрақтарды заң аясында жан жақты қарастырамыз. Тағы да ескерткім келеді. Тұрғындардың шағымы қоғам жай-күйінің индикаторы. Жаңа әкім өз жұмысын, өз көрсеткіштерін назарға ала отырып, жоспарлау керек. Әлеуметтік мәселелерден бөлек экономика саласы да талқыланды. Облыс әкімі ауданға көбірек инвестиция тартып, өндірілетін өнім көлемін арттыруды жүктеді. Білім саласы жайлы айтар болсақ, аудандағы барлық мектептерге спутникті интернет тарту жоспарланған. Сондықтан Марат Ахметжанов білім ошақтарына қажетті қондырғыларды тексеру және орнату жұмыстарын бақылауды жаңа әкімге тапсырды. Фариза Асылбекова, Василий Павледи, Жүрсін Омырзақ, Жамбыл Балтаев, Ақмолапта. Еліміздегі сайлау үдерісіне енгізілген соңғы жаңашылықтарға сай тұрғындар әкімдерді өздері сайлау құқығына ие болды. Бұл биліктің қарапайым халыққа сенім артуының бірден бір дәлелі. Ақмолалық тарихшылар мен сарапшылар осылай дейді. Аудан әкімдерін тұрғындардың дауыс беруі арқылы таңдау халықаралық тәжірибеден алынған, сондықтан нәтиже жаман болмауы керек. Халықтың өздері қалаған әкімін сайлау құқығына ие болуы демократиялық үлгінің ең басты принципі дейді сарапшылар. Бұл бірінші оң нәтиже. Екіншіден, сайлау үрдісі ол халыққа сондай жаңа мүмкіншілік береді. Себебі халықтың, азаматтардың сондай құқығы бар сайлауға қатысу және таңдаған өзіне бағдарламасы халыққа ұнайтын, халықты қолдайтын сондай әкімдерді халық өзі
сайлауға тұрсады. Үшіншіден мен өлем, жаңа мемлекеттік қызметшілің корпусы қалыптасады. Сайлау жүйесі біртіндеп орталықсыздандырылған жүйеге көшіп жатыр. Бұл халықтың билікке, биліктің халыққа деген сенімін арттыру үшін қажет ақ. Бұрын ауыл аудан әкімдерін аймақ басшысы тағайындап, олар тек облыс әкімінің алдында есеп берсе, бұдан былай жағдай басқаша болмақ. Яғни халықтың дауыс беруі арқылы сайланған әкімдер қарапайым тұрғындардың талаптарына басымдық беріп, азаматтардың сұрауына сай қызмет етуге талпынады, әрі міндетті болады. Сайлау әділетті өту үшін бақылаушылар институтын күшейтуіміз керек. Бақылаушылар, наблюдатель дейміз. Оларды оқытып, арнайы дайындап, яғни әрбір тәуелсіз кандидатқа, мысалы, аудан әкімі қазіргі жүрген аудан әкімінен бөліп, басқа альтернативті балама тұлға түсемін десе, сол балама тұлғалар, тәуелсіз кандидаттар өздерінің бақылаушыларын дайындау керек. Мысалы, олар сол әр сайлау учаскесінде отырып, сайлаудың әділ өтуін қадағалап отыратындай, және олар өте сауатты дайындалса, онда сайлау әділетті өтеді. Сайлаудың әділетті өтуі қарапайым халыққа да байланысты. Тұрғындар саяси сауатты әрі белсенді болса, кез келген деңгейдегі сайлау әділ өтеді, дейді сарапшылар. Ал саяси науқанға енгізіліп жатқан оң өзгерістер дұрыс нәтиже берсе, алдағы уақытта ауыл, аудан ғана емес, облыс әкімдерінде халық сайлайтын күнге жетуіміз әбден мүмкін. Фариза Салбекова, Жүрсін Өмірза, Калишер Шакубаев, Алмас Садуақасов, Ахмулапта. Облыс әкімі Марат Ахметжанов Біржан Сал ауданына сапары барысында бірнеше әлеуметтік маңызды нысандардың жұмысымен танысып, тұрғындармен кездесті. Құрылысы тоқтап тұрған нысандар бойынша жұмысты жандандырып, мердігер компания өкілдеріне жоспарды мерзімнен кешіктірмеуді міндеттеді. Аудандағы жұмыс сапарын Марат Ахметжанов үлгі ауылынан бастап, ондағы клубтың жай жапсарымен танысты. Бұл нысан ел игілігіне 1978 жылы тапсырылған, жалпы аумағы 831 шаршы метр. Ғимараттың ішінде кітапхана бар. Асылдария вокалдық тобы бен шығармашылық үйірмелер де осында орналасқан. 2018 жылы ғимаратқа қасбеті мен жылу желісіне жөндеу жасалған, бірақ бұл аздық етіп отыр. Енді күрделі жөндеу қажет. Аудан әкімі Достанбек Ешанов күрделі жөндеудің жобалық сметалық құжатының да әзір екенін айтуда. Қажетті қаражат бөлінсе жеткілікті. Дегенмен Марат Ахметжанов рухани орталық болып саналатын мәдениет үйінің жөндеу жұмыстарына бейжай қарамау қажеттігін ескертті. Сондай-ақ өзінің де мердігерлермен кездесіп, жұмысты бақылауда ұстайтынын жеткізді. Қандай құрылыс болады? Қандай материалдар салады, соны бәрін көрсетсін. Ертен әкеліп, маған жұқа панерден, не болмаса жыртылатын линолеум салып, ондай маған ремонт керек жоқ. Осы міне бірінші тапсырма осы жерден, Азамат Есеміш, жазыңыз. Мынаның бүкіл осы маған жекелей жаңағы мердігер отқан келіп, қай уақытта құрылыс болады, сапасы қалай болады, қандай материалдар жұмсайды, қаны неше күнде салады. Кесте болу керек ол жерде. Бұл енді ауылдың енді мәдени орталығы бұл жерде. Осыған қарайды, ерте міне жиналыс өтеді, басқа да осы жерде іс-шаралар өтеді. Сол жерде халықтың көңілінен шығатын бір рухани орталық болу керек бұл жер. Степняк қаласындағы қазгер құс серіктестігі жұмыртқа ұнтағын, құс етін және құрама жем шығарумен айналысады. Жылына 300 миллион дана жұмыртқа, 600 тонна құс етін шығаруға қауқарлы. Кәсіпорын соңғы үлгідегі техникалармен жабдықталған. Марат Ахметжанов Степняк қаласының абаттандыру жұмыстарымен де танысты. Оған Еңбек Өскемен кәсіпорны жауапты. Жобаға сай қаланы кешенді абаттандыру, балаларға арналған баскетбол, волейбол, гимнастикалық алаңдар мен автотұрақ салу көзделген. Жоспардан құлағдар болған облыс әкімі мердігер компания өкілдеріне жұмыс сапасы мен уақытына аса мұқият болуды міндеттеді. Сапасын қараңдар. Мына жолдың. Өйткені кеше РГП Еңбек оны судится. Сейчас переделывать надо все там. Лицензияларың бәрі бар ғой? Да, бәрі бар. Енді қараңдар. Қазіргі таңда мен мына жолдың сапасына, жаңағындай осы благоустройствоға бақылау алып қарап жүрмін. Егер дұрыс істемейтін болса, соттасатын болатын болсақ, не болмаса бір ертен сапасына дұрыс болмай біздің кемшіліктер болатын болса, қара тізімге енгіземіз.
Ал мынау степняктағы орталық қазандық 2009 жылы қолданысқа берілген. Марат Ахметжанов одан соң шахардағы тұрғын үйлердің аудандық аурухана мен дәріхананың нөмірі бірінші орта мектептің жағдайымен танысты. Білім ошағында 450-ден аса тәлімгер бар, 50 орынға шақталған шағын орталық та қарастырылған. Биыл күрделі жөндеу жұмысын жүргізуге қаражат бөлініпті. Жоспардың жартысы орындалған, қалған жұмыстар келесі жылы жүргізілуі тиіс. Ауданға сапарын қорытындылаған Марат Ахметжанов кез келген істі белгіленген мерзімде атқару маңызды екенін атап өтіп, әкімдік өкілдеріне бірнеше міндет жүктеді. Фариза Асылбекова, Жамбыл Балтаев, Ақмола апта. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау аясында өңірдегі қайта өңдеу өнеркәсібін дамыту перспективалары талқыланды. Инвестицияларды тартуға жәрдемдесу, қайта өңдеу өнеркәсібі мен машина жасау саласын дамыту мәселелерді қозғалды. Жиында қолданыстағы өндірістерді кеңейту және жаңаларын құру қажеттілігі жайлы айтылды. Ақмола облысы индустриалды аграрлы аймақ. Оның экономикасына өнеркәсіп пен ауыл шаруашылығы үлкен үлес қосады. Аймақ өнеркәсіп өндірісінің жалпы көлеміндегі қайта өнделген өнімнің үлесі бойынша республика бойынша 8-ші орында. Өңірде 800-ден астам кәсіпорын жұмыс істейді. Кездесуде өндірілген өнімді терең өңдеу туралы айтылды. Сонымен қатар жергілікті билік кәсіпорындарды мемлекеттік қолдау мен инвестицияларды тарту жұмыстарына баса назар аударады. Әрбір инвестор келгенде, олар жұмыс орнын құру, өндіріс көлемін ұлғайту, облыс пен республикалық бюджетке қаражат түсіндіруге жүктеме алады. Біз жергілікті атқарушы және уәкілетті орган ретінде инвестор құру үшін қолайлы жағдай жасауымыз керек. Облыста қайта өңді өнеркәсібі 85%-дың 17,8% машина жасауды қалыптастырады. Соңғы 4 жыл ішінде өндіріс көлемі 2,1 есе өсті. Жиынға қатысушылар саладағы үлесті арттыру қажеттігін атап өтті. Әр тарап өңірдің ірі өнеркәсіптік объектілері үшін жеке жеткізу тетігін қарастыру мүмкіндігін талқылады. Потенциал мы считаем, что Астана қаласының өсуі мен модель сервистікке өзгеріп жатқандығына байланысты әлеует бар. Тиісінше өнеркәсіпті осы өңірде сүйемелдеу қажет. Елорда болғандықтан әрине Ақмола облысында өнеркәсіп кәсіп орындарының тұтас белдеуін құруға болады. Жалпы өңірде 500 миллиард теңгеге жуық 60-тан астам инвестициялық жоба іске асырылып жатыр. Самал Ысқақова, Зарина Бекқалиева, Медет Қайыркенов, Ақмола апта. Көкшетауда мемлекеттік тілді насихаттау мақсатында қазақ тілі азаматтық бірегейлік пен рухани бірліктің нышаны тақырыбында іс-шара ұйымдастырылды. Тіл тағдырына қатысты пікірлер айтылып, ұсыныстар жасалды. Айта кетейік, жыл басынан бері мемлекеттік тілді насихаттау мақсатында 2000-нан астам іс-шара ұйымдастырылған. Мемлекеттік тілдің төңірегіндегі мәселе көп. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарымен салыстырғанда мәртебесінің биіктей түскені белгілі. Оның қолдану аясын кеңейту, жастардың мемлекеттік тілге деген жанашырлығын ояту, жүрегі елім деп соққан әр азаматтың парызына айналуы тиіс. Шараға жиналғандардың ойы осыған тоғысты. Халқымызда тәрбие тал бесіктен басталады дейді. Тілімізді ұрпағымызға қайнар бұлақ суындай таза қалпында жеткізуіміз, жеткіземіз десек, оны қолдануды төменнен отбасынан, балабақшадан, өскелең ұрпақтан бастауымыз қажет. Осыны кезекте мен айта кететін, бізге әлі де жасалмай жатқан мәселелер, мысалға қазақ балабақшаларында тәрбиешілер орысша сөйлейді, басқа тілде сөйлейді. Дегенмен статистикаға сүйенсек, былтырға қарағанда облыс бойынша мемлекеттік тілде сөйлейтіндердің саны көбейген. Мектепке дейінгі үйірмелер 80%-ке жуық мемлекеттік тілде жүргізіледі. Қазақ тілін үйрететін орталықтарға қатысушылардың саны 50%-ке артқан. Сондай-ақ мемлекеттік қызметкерлердің де тілді меңгеруі 60%-ке жуықтапты. Меніңше, қазақ тілін білу қазақстандықтардың үлкен парызы. Мағжан Жұмабаевтың сөзімен толықтай келісемін. Ұлт үшін тілден қымбат еш нәрсе жоқ деп айтқан. Мен өзім мұғалім ретінде қазақ тілінің дамуына өз үлесімді қосуға әрқашанда тырысамын. Менің қазақ тілінің дамуына қосқан үлесімді, мұғалім ретіндегі жұмысымды Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев жоғары бағалап, қазанның 24 күні мені Шапағат медалімен марапаттады. Біз география пәнін орыс сыныптарында қазақ тілінде үйретеміз. Мұнда 12-ші жыл. География өзі ғылым. Ал ол ғылымның мазмұнын академиялық ғылыми тілде біз қазақ тілінде орыс сыныптарында үйреткелі жатырмыз. Біз қазақ тілін тек қана қарым-қатынас тілі немесе магазинге әлде қызмет көрсететін орындарға барғанда қана
қажет сияқты қарастырамыз. Біз негізі оны ғылым тілінде дамыту керекпіз. Егер біз ғылым тілінде дамытылсақ, онда қазақ тілінің өресі кеңейеді. Бүгінде облыс орталығындағы балабақшалардың бәрін қазақшаға ауыстыру туралы Ақмола облысының әкіміне ұсыныс жасалды. Бұған Ақмола ассамблеясының өкілдері бірауыздан келісті. Шара соңында әрдайым белсенділік танытып жүрген аудандардағы тілдерді оқыту орталықтарының қызметкерлері Ақмола облысы әкімі орынбасары мен ішкі саясат басқармасы басшыларының алғыс хаттарымен марапатталды. Риза Гүлшаменова, Алишер Шакубаев, Жамбыл Балтаев, Ақмола апта. Астрахан ауданы Жалтыр ауылында орналасқан Дани Нан кәсіпорны ауыл шаруашылығы еңбеккерлерінің ерте көктемнен бері еңбегінің жемісін сақтап, оны бір қалыпты ұстап тұру бағытында жұмыс істейді. 25 000 тонна астықты бір жолғы сақтауды қамтамасыз ете алады. Ылғалдылығы жоғары табиғи климаттық аймақтарда кептіру технологиясының ерекше маңызы бар. Аумағы 2 гектар жерді алып жатқан Данинан серіктестігі бір жылға жуық толық қуатында жұмыс істеуде. Сағатына 40 тоннаға дейін дәнді кептіре алады. 5000 тоннаға шақталған астық сақтау құтылары да бар. Сонымен қатар астықтың салмағын өлшейтін орында қарастырылған. Прием зерна. Жылдың басында астықты қабылдауды алдын ала сынақтан өткіздік. Қазір толық қуатта жұмыс істеп жатырмыз. Өзіміздің ауданнан бөлек Егіндікөл ауданы, көршілес басқа да өңірлерден астық қабылдаймыз. Кәсіпорында жұмыс істейтін 25 адамның бәрі білікті маман. Осы жерде оператор болып жұмыс істеймін. Өзіме ұнайды. Бұл жерде ескі элеватормен салыстыруға мүлдем келмейді. Жұмыс жеңіл. Барлығын компьютер арқылы басқарасың. Технологияны 3 айда меңгеріп алдым. Астық кептіріліп, сақтауға жеткізілмес бұрын лабораториялық зерттеуден өтеді. Шикізаттың зақымдалған крахмал мөлшері, қамырлығы, ылғалдылығы және тазалығы анықталады. Элеватор у нас новый. Элеватор бізде жаңа. Астық қабылдау жұмыстарын барлығы жылдың көктемінен бастадық. Жаңа зертхана заманауи жабдықтармен жабдықталған. Астық қабылдау кәсіпорны өндіріс қуаттылығын 2 есеге арттыру бағытында жұмысты ширата түскен. Болашақ дән сақтау орнының іргетасы да құйылып қойған. Келер жылы ол ашылса, сәйкесінше жаңа жұмыс орындарда пайда болады деген үміт бар. Риза Гүлшаменова, Алишер Шакубаев, Жамбыл Балтаев, Ақмола апта. Облыс орталығында 10 мыңнан астам адам баспана кезегінде тұр. Олардың қатарында әлеуметтік аз қамтылған отбасылар мен көпбалалы аналардың үлесі басым. Бірақ жергілікті тұрғындар жаңа пәтерге қашан қол жеткізе алатынын білмейді. Себебі пәтер кезегі баяу жылжыды деп дабыл қағуда. Ал жауапты өкілдер бәрі заң жүзінде жүргізіліп жатқанын алға тартып отыр. Мәселенің мән-жайын әріптесім Лаура Дәулетбек тыңдап қайтты. Айгерім Ипова, 5 баланың анасы. Бірнеше жылдан бері баспана кезегінде тұр. Оның сөзінше пәтер кезегі баяу жылжиды. Десе де үйлі болуға үмітін үзген жоқ. Мен баспана кезегіне 2016 жылы тұрдым. 500-ші болдым. Кейін мені көпбалалы отбасы санатына ауыстырғанда мен 235-ші орынға түстім. Жақын арада өз пәтерімді қоныс тойын тойлаймын деп үміттенемін. Ал жауапты сала мамандары пәтер кезегін реттеуде дәрменсіз екендерін айтады. Өткені жүйе толығымен автоматтандырылған бағытта жұмыс істейді. Жыл басынан бері 150-ден астам отбасы қоныс тойын тойлады. Ал жақын арада қоныс иелерінің қатары тағы да көбейеді деген болжам бар. Очередники, которые пишут в Инстаграмы. Баспана кезегінде тұрған адамдар әлеуметтік желеге жазып, немесе қалалық әкімшілікке келіп шағымданады. Мысал ретінде айтқанда, неге біз 50-ші орыннан 51-ші орынға түсіп кеттік дегенді айтады. Соттың шешімімен кезекте тұрған тұрғындар тұрғын үй қатынастары заңына сәйкес баспаналы болған жағдайда оларды жүйе автоматты түрде шығарып тастайды. Олар сотқа арызданып, сот шешімімен құқығын иелене алады. Яғни, олардың кінәсінен кезек жылжыған жоқ. Бағдарлама автоматты түрде оларды шығарып жібереді. Жыл басынан бері 150-ден астам отбасы қоныс тойын тойлады. Ал жақын арада қоныс иелерінің қатары тағы да көбейеді деген болжам бар. Себебі тәуелсіздік мерекесі қарсаңында шаһарда тағы 6 тұрғын үй пайдалануға берілмек. Лаура Дәулетбек, Алишер Шакубаев, Ақмола апта. Миллиардтап қаржы құйылса да еліміздегі жолдың сапасы халықтың көңілінен шығып отырған жоқ. Облыс орталығының Құлагер шағын ауданы тұрғындары жыл сайын көбейіп келеді. Инфрақұрылым мәселесі жедел шешуді талап етеді. Ал осы шағын аудандағы Затаевич көшесінің жолына жазда басталған жөндеу жұмыстарының биыл аяқталатын түрі жоқ.
Бұл Құлайгер шағын ауданында жол жөндеу жұмыстары басталғанда жергілікті тұрғындар бүркін аспанға лақтырғандарын жасырмайды. Бірақ қуаныштары ұзаққа созылған жоқ. Жол жөндеу жұмысы жарты жолда қалып қойған. Сіздерден сұрайтын, мына жолды бастағалы шай болды уже. Жаңадан жол саламыз деді. Үстік-төс деген жоқ. Бір бастайды, қазат, қайра кетеді. Үйге созым екі ай жүрді бір бригада, бір фирмасы частный. Екі істетті кетіп қойтын тастап. Одан кейін бір жұмадан кейін тағы келді бір частный жігіттер. Келіп экскаватор әкеп қазып тастадым. Қазып тастап кетеді. Мына жерді қазды, ана жерді қазды, әрмен қазып кетеді. Осылай жұмыс бола ма екен? Мен түсінбеймін вообще. Осыларға тендер неге береді? Жаңбыр жауса аяқ батпақ болады. Ерте қар жауса толып қалса не істейміз? Не скорый? Алла сақтасын, пазарлы да келе алмайды. Білмеймін енді қайда барамын. Бізге мынаны істеп берсін жолымызды. Тұбырға дүшегін төсеп берсін. Асфальттары керек жоқ. Халық жергілікті билік мәселені назардан тыс қалдырып отыр деп наразы. Жалпы бұл жол жөндеу жұмыстарына Монолит 2050 серіктестігі жауапты. Оған 310 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінді. Уақытта жолдың жалпы ұзындығы 2,8 километр, жалпақтығы 7 метр. Сонымен бірге жаяу жүргінші жолдарда қарастырылған. Биылғы жылы бастапқы жұмыстарды жүргізу үшін 92 миллион теңге құрайтын аванс төленген болатын мердігер атына. Қазіргі уақытта жол асты жұмыстарын жүргізу жаз уақытында өткізілді. Қазіргі уақытта келесі жылға дейін жүре тұруға жарайтындай қалып түзету жұмыстары жүргізілетін болады. Ең ауқымды жұмыстардың барлығы 2024 жылы кезеңінде жүргізілетін болады. Негізгі жұмыс басталғанға дейін жолды гредермен тегістеп отырады. Бұл шешім қала тұрғындардың талабына сай. Лаура Дәулетбек, Жүрсін Өмірзақ, Бекжан Төлебек, Ақмола апта. Соңғы жылдары кейбір қауіпсіздік, IT саласының дамуы және тұрғындардың цифрлық сауаттылығын арттыру мәселелері басты назарда. Ақпараттық, коммуникациялық технологиялар мен оларды пайдаланудың мәдениетін қалыптастыру, қарыштап дамыған сайын қауіп те жоғары. Бірақ интернет желісінің ілгерілеуімен қатар әсіресе мемлекеттік органдар мен бизнес үшін тіпті қарапайым тұрғындар үшін де тәуекелдер зор. Киберқауіпсіздіктің басты мәселесі оған төнетін қатерлер туралы жеткіліксіз хабардар болу, мамандардың тапшылығы, ақпаратты қорғайтын инфрақұрылымның сапасыздығы. Сонымен қатар азаматтар ақпараттық қауіпсіздік талаптарына құлақ аса бермейді. Все сайты сейчас госорганов. Мемлекеттік органдардың барлық сайты жұмысты бірегейлендіру және қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында бірыңғай порталға көшірілді. Квази-мемлекеттік сектордың сайттарына келсек, хостинг провайдерлер үшін белгілі бір ұсыныстар бар. Оларда белгілі бір шабуылдарды сақтайды. Біздің негізгі қызметіміз мұндай шабуылдарды болдырмау, тұрғындар мен қызметкерлерді хабардар ету. Халық үшін интернет желісінде, сондай-ақ мемлекеттік органдардың сайттарында көптеген курстар, түрлі промо-ақпараттар мен презентациялар бар. Статистикаға сүйенсек, интернет алаяқтық ең көп таралған қылмыстың бірі. Өңірде осындай алдап арбаудың құрбандары болғандардың саны күн санап артып келеді. Сондықтан қылмыспен күресте киберқауіпсіздіктің маңызы зор. Для профессионального развития киберқылмысқа қарсы күрес бөлімінде тұрақты жұмыс істейтін қызметкерлердің кәсіби шеберлігін арттыру үшін Алматы және Қарағанды академияларының базасында 90 сайын оқыту жүргізіледі. Олар интернет алаяқтықты және желідегі қылмыскерді анықтау жолдарын үйретеді. Күдіктілерді анықтау үшін және оларды қылмысты қалай жасағанын білу үшін ақпараттық бағдарламалық кешендер қажет. Біз оны сатып алу үшін компаниялармен келісімшарт жасаймыз. Оның көмегімен қажетті мәліметтерді жинақтап, сәйкестендірілген соң қылмыскердің портретін жасаймыз. Былтыр өңірде интернет алаяқтың 600-ге жуық фактісі тіркелді. Биыл бұл көрсеткіш 700-ге жеткен. Дегенмен киберқауіпсіздікке бағытталған жұмыстар тұрақты түрде жүргізілуде. Ризагүл Шаменова, Алишер Шакубаев, Жамбыл Балтаев, Ақмола апта. Астрахан ауданына қарасты Новочеркасск ауылында аумағы 2 гектар болатын спорт залы бар, 2 қабатты мәдениет үйінің іргетасы салынуда. Құрылыс жұмысы қарқынды жүріп жатыр. Новочеркасск ауылының 1500-ге жуық халқы бар. 20 жылдан астам тарихы бар елді мекенде мәдениет ошақтары жоқтың қасы. Бұл тек ауылдың ғана емес, жастардың да назы. Енді бізде осыдан 2 жыл бұрын сметалық құжаттамалық
құжаттар бәрі дайын болған. Бұл жерде қаржы екі жақтан бөлініп жатыр, республикалық бюджеттен және жергілікті бюджеттен. Мердігер компания жұмыс өз жоспарына сай қазіргі таңда жүріп жатыр. Бұл жерде 287 адамға арналған концерттік шағын зал бар, және де ішінде спорт залы болады. Сонымен қатар көптеген әкімшілік бөлмелер болады. Үйірмелерге спорттық секцияларға арналған арнайы бөлмелер ішінде болады. Және де бізде енді бұл жерде мердігер компания толық жиһазымен, барлығымен дайын. Былайша айтқан кезде кілтімен бізге табыс айтады. Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында жүзеге асырылып жатқан жобаны іске асыру үшін 1 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалған. Ал құрылыс жұмыстары келер жылдың 90-ында аяқталмақ. Бүгінгі таңда Новочеркасск елді мекенінде мәдениет үйі салынып жатыр. 287 орындық. Биылдыққа Құдай қаласа 30% меңгеріп, ендігі жыл 70% меңгеріп, Құдай қаласа іске қосамыз. Жергілікті жастарға бұл енді жақсы бір не болады деп ойлаймын өзім. Көңілінің деңгейін көтеретін мәдениет орны болады деп. Қазіргі таңға бірінші этажын бітіріп жатырмыз. Енді бір айдың көлемінде екінші этажын бітіреміз. Құдай қаласа биылдыққа сол жоспар қабырғасын, тасын көтеріп бітіреміз Құдай қаласа. Құрылыстың жұмысы ауа райының қолайсыздығына қарамастан жалғасуда. Биыл қабырғасын көтеру басты мақсат. Қазір 20-дан астам құрылысшы еңбек етуде. Ризагүл Шаменова, Қайырбек Төлегенов, Жүрсін Өмірзақ, Әлішер Шагубаев, Жамбыл Балтаев, Ақмола апта. Ана мен баланы қорғау мемлекеттің негізгі міндеті. Қазіргі таңда еліміз бойынша ана жатырынан кемістікпен туған нәрестелердің шетінеуі екінші орында. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің бұйрығымен 18 қыркүйекте ана мен баланы қорғау туралы генетикалық 149 стандарт бекітілген. Осы ретте елімізде ұрықты қорғау орталықтары ашылуда. Қазіргі кездегі медицина саласының басты міндеттерінің бірі ана денсаулығын қорғау. Өмірге дені сау ұрпаға келу маңызды. Ана құрсағына бала біткеннен баста баланың денсаулығына жіті мән берілуі шарт. Бұл ретте ең алдымен болашақ анада күтінуі қажет. Дені сау әйел ғана дүниеге 12 мүшесі сау ұрпаға келеді. Ал терапевт дәрігер болашақ ананың жүктілігін бақылайды. Наша основная цель – это сохранение здоровья. Басты мақсатымыз жүкті әйелдердің денсаулығын сақтау, балалардың денсаулығын нығайту. Болашақ аналардың жүктілігін 12 аптасына дейін есепке тұруын қадағалаймыз. Биыл осы мерзімде емханаға тіркелген жүкті әйелдердің көрсеткіші 93,8%-ке жетті. Сондай ақ қандай да бір себеппен балалы бола алмайтын жұптар үшін жыл сайын экстралды ұрықтану квоталары бөлінеді. Биыл облысқа 260-тан астам квота қарастырылған. Олардың барлығы таратылды. Нәрестедегі қандай да бір патологияны дер кезінде анықтау үшін жүктіліктің 12 аптасына дейін биохимиялық скрининг жүргізіледі. Ол үшін облыстық көпбейінді аурухана жанынан ұрықты қорғау орталығы ашылды. Бұл жерде жүкті әйелдерге ультрадыбыстық және биохимиялық скрининг жасалып, генетиктер мен акушер-гинекологтар кеңес береді. Жыл басынан бері генетик мамандар 1600-ден астам әйелді қабылдаған. Негізгі көп тоқтала кететін жайт бұл жерде іштегі жатқан баланың ақауларын дер кезінде анықтау. Ары қарай біз қарай көмек көрсетеміз. Немесе жүктілікті өзу туралы кейбір шешімдер болады. Немесе ары қарай жалғастыру, басқа да 4-ші сатыдағы ана мен баладағы орталыққа туу деген сияқты мәселелерге көп көңіл бөлеміз. Бізде осы ұрықты қорғау орталығы ашылғаннан бері қазіргі таңда 98 мультидисциплинарлы консилиум жүргіздік қауіп қатері бар әйелдерге, жүкті әйелдерге әсіресе. Олардың ішінде тұқым қалайтын хромосомдық патологиялар, синдром Дауна, басқа да патологияларды біз дер кезінде жүктілікті үзіп көмек көрсеттік. Енді әйелдерге айтатыным, жүктілік кезінде уақытында учетқа тұрып, гинекологтың олардың бағыт-бағдары бойынша уақытында дер кезінде генетикаға келсе, консультацияға біз көмек көрсетеміз. Айта кетейік, былтыр облыстық көпбейінді
балалар ауруханасының базасында қамқорлық оңалту орталығы ашылды. Степногорск қаласында ерекше қажеттіліктері бар балаларға ерте араласу орталығы қызмет көрсетіп жатыр. Онда 3 жасқа дейінгі бүлдіршіндер ем алады. Балаларға вакцина егу өткір мәселелердің бірі. Себебі баласына екпе егуден бас тартатын ата-аналар баршылық. Ақалатты жандар түрлі вирустық ауруларға шалдығатын балалардың дені екпе алмағандар екенін айтып, дабыл қағуда. Осы ретте мамандар ата-аналармен түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Самал Сқақова, Медет Қайыркенов, Ақмола апта. Облыстық аналар кеңесінің форумында рухани тәрбиенің басты құндылықтары және зиянды синтетикалық заттардың салдары туралы сөз қозғалды. Айта кетейік, шара барысында сәндік қолтанбалы өнер клубы шеберлерінің бұйымдарынан көрме ұйымдастырылып, аналар кеңесінің белсенді мүшелері марапатталды. Бала тәрбиесінің алғашқы алтын қазығы туған ұясы. Сондықтан баланың басты ұстазы қашанда атана. Форум барысында баланың өміріндегі атананың рөлі туралы жан-жақты талқыланды. Салауатты саналы ұрпақ тәрбиелеу ортақ міндет. Сен қалаған әке. Еліміздің болашағы аналарымыздың ұрпақ тәрбиесіндегі көрегендігіне байланысты деген тақырыптар қозғалды. Считаю, что менің ойымша біздің қоғамда елдің рөлі орасан. Бұл тек өз балаларымыздың ғана емес, сондай-ақ бүкіл қоғамның өсуі. Болашағымыз бен елімізді одан әрі ілгері дамытқымыз келеді. Біздің міндетіміз өскелең ұрпақты, балаларымыз бен үймелерімізді жақсылыққа үйретуіміз керек. Өйткені олар біздің жарқын болашағымыз. Не егесе соны орасын деп тегін айтылмаса керек. Еліміздің дамуына ықпал ететін аналар кеңесі құрған ұйымдар аз емес. Қай-қайсысы болмасын отбасылық құндылықтарды, салт-дәстүрді насихаттауда, салауатты өмір салтының ұстанымдарына үйретіп жастарды патриотизм мен отанға деген сүйіспеншілікке баулу. Біз осы 19 округ бар бізде ауданда, Целиноград ауданында. Сол әр округта аналар кеңесі құрылған. Сонымен қатар бірінші мінеке 42-тан бастап әр мектепте аналар әкелер клубы деген ашылған. Осы мектептерде бізде қыздар клубы ашылған, ұлдар клубы ашылған. Солар жұмыс атқарып атыр. Ол тек қана ашып қана қоймай, сонымен қатар біз үлкен жұмыс атқарамыз. Жылда біз аналар кеңесімен әкелер форумы өтеді. Айта кетейік, бүгінде әлем бойынша ауыр дертке айналған синтетикалық тәуелді препараттар мен құмар ойындардың бала өміріне әсері және оларға төтеп беру жолдары да алға тартылды. Қоғамдағы ең түйткілді мәселелерді қозғалып жатыр, тек қозғап қана қойып жатқан жоқ. Көңілімізден шыққаны оның ұтымды ұсыныстарын, шешімдерін беріп жатыр. Мамандардың біліктілігін біз көріп отырмыз. Негізі мына бірігіп жұмыс жасағандағы біздің басты жеңісіміз, осы біз жасаған жұмыстың нәтижесі балаларымыздың бойынан көрініс табу ғой. Соған жұмылуымыз керек. Ал балаларды, ата-аналарды, жалпы қоғамды біріктіретін мәдени орта ол мектеп. Білімнен бұрында бір тәрбие ошағына ауыстыруды біз қамтамасыз етуге дайынбыз. Көптеген өңірлерде қазір жоғарыда айтып кеткен қауіпсіздік сағаты деген шараларды ұйымдастырып жатырмыз. Форум соңында жастардың тәрбиесіне үлес қосқан белсенді азаматтар мен кеңес мүшелері Ақмола облысы әкімі орынбасарының алғыс хаттарымен марапатталды. Сондай-ақ Целиноград аудандық аналар кеңесінің төрайымы Зәуре Қақабаева ел анасы, ал Бурабай ауданына қарасты Кенесары ауылының тұрғыны 16 баланың анасы орынбасар Қабылбаева аялы алақан номинациясы бойынша сый құрметке ие болды. Шара концерттік бағдарламаға ұласты. Ризагүл Шаменова, Дархан Мүжібаев, Ардақ Тілеуғабыл, Ақмола апта. Дәрігерлік қызметті кез келген адам таңдай бермейді. Күрделі мамандықтың қыр-сырын меңгерумен қатар жауапкершілікте талап етеді. Жұмағалиевтер отбасы медицина саласының қиындығына қарамастан денсаулық сақтау саласында зор үлестерін қосып келеді. Медицина саласы еліміздің дамуында жетекші орынға ие. Осы ретте медицина саласында династияға айналған Жұмағалиевтер отбасы құрметке лайық. Бұл жұп Қарағанды медициналық университетінің 6-шы курсында танысып, бүгінгі таңда бір баланың ата-анасы. Ербол Жұмағалиев дәрігер болуға құштарлығы бала кезден басталған. Ол өз әулетінен шыққан алғашқы дәрігер. Қостанай қаласының тумасы еңбек жолын Көкшетау қалалық көпбейінді ауруханасынан бастады. Бала кезімнен өзім адамдарға көмектесу, жаңағы өмір құтқару деген арманым болады. Реанимация дегеніміз ол күнде бір оқиғалар, өмірмен арпалысу. Айта кететін болсақ, осы жақында бір кісіні пышақпен соғып, одан кейін
үлкен көлімде қан жоғалтықан болатын хирургтар командасы мен біз анестезиологтар командасы бірігіп жұмыс істеу барысында адамның өмірі сақталды және ол уже қазір отбасына оралды. Жоспарымызда қазір осы Көкшетау қаласында жұмыс істеу. Көкшетау қаласының денсаулық сақтау жинағы ұйымдарының качествосын көтеру. Жұбайын қашанда қолдап жүретін инфекционист Жангелді Жанарбек биыл медициналық университетті тәмамдап, қалалық модульдік жұқпалы аурулар ауруханасында еңбек жолын бастап кетті. Негізі дәрігерлік қызмет ол өте ауыр жол, бірақ өзім таңдап түскен мамандығым болғандықтан маған ұнайды, бірақ қиындығы да қызығы да өте көп, төзімділік керек. Дәрігер болма себеп, кішкентай кезімнен дәрігер болуды армандадым деп айта алмаймын. Бұл мамандыққа өте аяқ астынан келіп қалдым, себебі 11-ші класта ойланып отырдым үйде, не істесем болады, алдағы өмірімді жоспарлап отырдым. Одан кейін осы дәрігерлікті таңдаймын деп бел будым. Адам жанының арашасы болып жүрген ақалатты жұп денсаулық сақтау саласында әлі де аянбай еңбектенуді мақсат етеді. Лаура Дәулетбек, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Ақмола апта. Біз өткен аптаны осылай қорытындыладық. Аман сау болыңыздар. Алдарыңызда Көкше телеарнасы әрдайым қосулы болсын.